Қазақ кино қоржыны тағы бір телехикаямен толықты. Астанада шекарашылар туралы түсірілген сериалдың жабық көрсетілімі болды. «По синим волнам» деп аталатын туынды Мәдениет және ақпарат министрлігінің тапсырысымен жарыққа шығады. 16 бөлімнен тұратын хикая Алматы, Ақтау қалалары мен Каспий теңізінің маңында түсірілген. Мы старались, это огромнейшая работа. Біз барынша тырыстық, бар күшімізді салдық. Үлкен еңбек жатыр. Актерлар барынша мұқты ойнауға тырысты. Бәріміз жан-жақтан күш біріктірдік. Қателіктер болса түсіністікпен қарауды сұраймыз. Бірақ көрермендерге ұнайды деп ойлаймын. Өйткені телехикаяда мелодрамада, экшнда бар. Туындыда Теңіз академиясына оқуға түскен жастардың өмірі суреттеледі. Режиссерлар бұл хикая жастардың әскери теңіз күштеріне деген қызығушылығын арттыратына сенімді. Штырманға толы сериалды қазан айында Астана арнасынан көре аласыздар. Съемки проходили очень круто. Түсірілім өте қызық өтті, маған ұнады. Әскери теңіз күштерінің жұмысымен таныстық. Мен түсірілім тобына көп рахмет айтамын. Бәрі керемет өтті. Жаңа орта, жаңа дос таптым.